35-ші сұрақ. Әділ, Қайырбек, Әлібек пен Мақсат баскетбол ойнады. Әділдің кәрзеңкеге лақтырған 7 добының 4 добы дәл түсті. Қайырбек 12 рет лақтырып, 6 рет түсіре алмады. Әлібек 3 рет лақтырып, 2 рет дәл түсті. Ал Мақсат 4 рет допты лақтырып, 3 рет дәл тигізе алмады. Балалардың арасындағы үздік мерген кім? Мына жерде әділ кәрзеңкеге лақтырған 7 добының 4 добы дәл түсті. Сонда 7-ден 4-ті оның дәл түседі. 7 доптан 4-ті дәл түссе, ол мына жақта былай жазылады. 7-ден 4. 7-ден 4 бөлігі мына жақта ол әділ. Кейін Қайырбек 12 рет лақтырып, 6 рет түсіре алмады. Ол дегеніміз 12-ден 6-ны азайтқанда шығады 6-ны түсіре алды. 12-ден 6-сы 6 бөлігі ол Қайырбек. Ол түсіре алған бөлігі. 12-ден 6 болса, ол 2-ден 1 бөлігі. Қысқартқанда шыққан сан 2-ден 1. Әрі қарай, Әлібек 3 рет лақтырып, 2 рет дәл түсті. 3-тен 2 бөлігі Әлібектің дәл түсті. Ол бізде Әлібек. Соңғысы Мақсат 4 рет лақтырып, 3 рет дәл тигізе алмады. Егер ол 3 рет тигізе алмаса, тек қана 1 рет дәл тигізді. Сонда 4-тен 1 бөлігі ол Мақсат. Дәл тигізген бөліктері. Қараңыз, мына жерде 7-ден 4 ол біраз жартысынан үлкен. 12-ден 6 немесе 2-ден 1 ол тура жартысы. 3-тен 2 жартысынан үлкен, 4-тен 1 ол жартысынан кіші. Ол дегеніміз Мақсаттың дәл тигізу пайызы ең кішкентай. Ең үздік мерген Мақсат бола алмайды. Оны сызып тастаймыз. Қайырбекте мына жерде жартысын ғана тигізеді, жартысын тигізбейді. Ол да ең үздік мерген бола алмайды. Қайырбекті сызып тастаймыз. Қалғаны мына жақта Әділ мен Әлібек. Оларды салыстыру үшін екеуін ортақ бөлімге келтіру керек. Ортақ бөлімі ол 21. Мына жерді 21-ге келтіргенде 3-ке көбейту керек, үстінде астында. Шығады 21-ден 12. Мына жерде 21-ге келтіру үшін 7-ге көбейту керек. Шығады 21-ден 14. Сонда 21-ден 12, мына жерде 21-ден 14. 21 рет лақтырса, Әлібек осындай заңдылықпен қазір, ол 14 рет тигізеді. Әділ 21 рет лақтырса, 12 бөлігін дәл тигізеді. Ол дегеніміз ең мерген бала осы 4 баладан. Ол Әлібек. Ол Әлібек, мына жақта Әлібек бастапқыда 3-тен 2 деп берілді. Біз оны ортақ бөлімге келтірген 21-ден 14 болып шықты. Әлібек жауаптарының ішінен С жауабында берілген. С жауабы дұрыс.